Бүгін Шымкент қаласындағы барлық білім ордалары есіктерін айқара ашып оқушыларды ыстық ықыласпен қарсы алды. Осы орайда Өмірбек Жолдасбеков атындағы нөмірі 9-шы IT-лицейінде алғашқы қоңырау салтанаты өз деңгейінде өтті. Өмірбек Жолдасбеков атындағы нөмірі 9-шы IT-лицейінде дәстүрлі қоңырау мектеп алаңында соғылды. Алғашқы қоңырау үні оқушыларды білім шұғыласына бөлеп, алтын ұялармен қауыштырды. 3000-нан астам балаға арналған аталған білім ордасында биыл 1-ші сыныпқа 200 бала қабылданған. 100 оқушы орыс сыныбына барса, жартысы қазақ сыныбында оқиды. Салтанатты шараға қала әкімінің орынбасары Мәулен Айманбетов қатысып, жаңа оқу жылымен құттықтады. Балалардың жолдағы қауіпсіздігі басты назарда. Бұл тұрғыда 1-ші қыркүйектен бастап Шымкент қаласы полиция департаментінің қызметкерлері қала мектептерінде құқық тәртібін сақтауға бекітіліп, 3 ауысымды кезекшілікке тұрады. Ондағы мақсат балалардың қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларының алдын алу, мектеп аумағында құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету, автокөлік жүргізушілерінің әсіресе мектеп маңында жол қозғалысы ережелерін бұзуға жол бермеу болып табылады. Шымкент қаласында 151 мектепте орналасқан мектептерде қауіпсіздігін сақтауда мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырзаның барлық мектептерге алдарында мынау жол көлік оқиғасын қоғамдық қауіпсіздікті сақтауда қызметкерлердің бәрі бөлініп қойып, мынау біздің мектеп оқушыларының жолдан өту ережелеріне көмектесіп, мектеп ұяларымен бірлесіп қызметтер атқарып жатыр. Соған биыл қауқымды іс-шаралар қабылданып, қазіргі таңға барлық мектептерге сос кнопкалары қойылды, содан кейін турникеттер қойылды, заманауи жаңа белгіде камералар қойылып, қазір сондай іс-шаралар қабылданып жатыр мектептердің қауіпсіздігін қамтамасыз етуде. Содан кейін басқа да мынау Шымкент қаласы полиция департаментінің қызметкерлерімен барлық қоғамдық жерлерде, көшелерде нарядтар бар тартылып, бәрі бақылауға алынды. Сол бойынша барлық ішкі істер департаментінің қызметкерлері күшейтілген күн тәртібімен қызмет атқаруда. Азанғы сағат 7:30-нан сағат 9-ға дейін қызмет атқарып тұрады мынау пешеходный переходтарда. Содан кейін обед уақытысына 12:30-нан 2-ге дейін өткізіп тұрады. Содан кейін кешкі уақытта біткен уақытта сағат 5-тен бастап 6:30-ға дейін қызмет атқарады қызметкерлер. Осы жолдан жас оқушыларды өткізуге. Салтанат Рүстембек, Олжас Құдайбергенов, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтары қызметі.